Таңертеңгі тамақ ішіп болдық. Енді қазір теңіздің жағасын кішкене демалып көрейік деп тұрмыз. Қандай теңіз дейсің, мама? Ұшы қиыры жоқ дейсің бе? Иә, ұшы қиыры жоқ. Ұшы қиыры жоқ. Ана жерге барушы ма, ана жерге барып, таңертең барып шомыламын деп, ана толқын жұлып алып кетіп жүрмесін. Аналар жүр ғой. Жоқ. Жүруде жүруде, мен айтамын, судың ішіне кірме деймін да. Ой, бұл ана жерде жүзе білмейтін адам болса, біздің немізде жоқ анау неме еді? Баллончигімізде. Иә. Ешкім шомылмайды, құдай өзі. Опасно ғой. Опасно, иә. Қайық бар, кемелер бар ма? Ана неме? Қайық. Қайық та жоқ, кеме де жоқ бұл. Arabian Ocean. Арабский мұхит. Теңіз, Арабский мұхит. Бұл теңіз емес, айтпақшы, мұхит, мұхит. Үнді ме? Үнді емес бұл, арабский. Арабский теңіз, теңіз емес, айтпақшы, мұхит. В общем, арабтарменен осы жерде байланыс тұрады ау деймін. Ну, ар жағы араб, бер жағы Индия. Осы теңіздің.